Вашингтон маңында реактивті ұшақ тұрғын ауданға құлады. Салдарынан 6 адам опат болған. Бұл туралы ақштың азаматтық авиациясының федералдық басқармасы мәлім етті. Оқиға Мэриленд штатындағы Геттерсберг қаласында болған. Екі моторлы лайнер Монтгомери округіндегі әуежайға бір шақырымдай қалған кезде апатқа ұшырады. Бортында болған 3 адам да қаза болды. Бұлардан бөлек құрбан болғандардың қатарында ұшақ құлаған үйдің ішінде болған бір әйел мен 2 бала бар. Ал жан жаққа ұшқан сынықтардан тағы бірнеше ғимарат зақымданды. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр.